қызылордалық полицейлердің есіріп кеткеніме, бірі бойжеткенді айуандықпен өлтірттеп айыпталса, басқалары әріптесін мерт қылған үшін сот алдында жауап беруде. Оңтүстіктегі балықшы шипажайынан балық шықты. Браконьерлерге ескерту, елімізде заңсыз балық аулағандарға қарсы жаза күшейтілмек, балық қорын қорғаушылардан қашып құтылу енді оңай болмас. Ассалаумы ғалейкум, эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Нұреддин Бидосов. Қызылорда облысы Шиелі ауданында 22 жастағы бойжеткенді өлтірді деген күдікпен учаскелік полиция қызметкері ұсталды. Дана Алтынбек қызы түнгі сағат 2-лер шамасында үйінен шығып кетіп, арада 4 күн өткенде ауданнан 20 шақырым жердегі көлшіктен денесі табылған. Екі қолын арқандап, аяғына қосып байлап қойған күйінше алып келген, азаптап айуандықпен өлтірген. Жақындары түрадан танымастай күйге жеткен тек киімінен ғана танылдық деп отыр. Ал ең сұмдығы сол басты сезікті полиция майоры болып шыққан. Осында қасіреттер елімізде болмаса екен дейм. Еліміздің, халқымыздың мүддесін, құқығын қорғаудың орнына қорлайтын осында ішкі істер бөлімінің қызметкерлері әлде де болса арамызда бар. Қыздарының қазасынан есеңгіреген жандардың кінәлі әділ жазасын алса деген жалғыз ғана тілегі бар. Қазіргі таңда күдікті қамауға алынып, оның үстінен қасақана кісі өлтіру бабы бойынша қылмыстық іс қозғалған. Қылмыстық іс бір тәулік ішінде ашылып, бұл қылмысқа полиция қызметкерінің қатыстылығы анықталып, қазіргі бұлтартпаушы әрекетінде қамауға алынды. Шиелі аудандық сотының сотымен. Тағы бір қой терісін жамылған қызылордалық қасқыр жайлы айтсақ, мұнда өзінің бұрынғы қызметкерін өлтірді деген күдікпен қамауға алынған экс-полицейге қатысты сот процесі басталды. Естеріңізде болса, ақпан айында мектеп инспекторы болып қызмет атқаратын Нұрбек Шүменов үсті-түссіз жоғалып, артынша мәйіті табылған еді. Ал көлігін қала шетінде әлдекімдердің өртеп жібергендігін айтқан болатынбыз. Бүгінде осы оқиғаға қатысты Нұрбектің бұрынғы бастығы Берік Шимановтан өзге үш сыбайласының үстінен бірнеше бап бойынша қылмыстық іс қозғалды. Елдің жағасын ұстатқан оқиға мектеп инспекторы Нұрбек Шүменовтың қазасына күдікті ретінде үш адам қамауда отыр. Ал біреуі қолхатпен босатылған. Басты сезікті қалалық ішкі істер басқармасы ювеналды полиция бөлімінің бұрынғы бастығы Берік Шиманов. Оның қарамағында қызметкеріне тіс қайрауда 40 мың теңге пара алды деген арызы себеп болды деген болжам бар. Ал 6 айға жоқ жүргізілген тергеу кезінде 26 том материал жинақталыпты. Іске куә ретінде 101 адам тартылған. Төрт сезіктіге қазіргі уақытта қылмыстық кодекстің төмендегідей баптарымен айып тағылып отыр. Қудалау органымен, яғни ол адам өлтіру, алаяқтық, қаруды заңсыз алып жүру, бөтен адамның мүлкін қасақана бүлдіру, құжаттарды, мөртаңбаларды, мөрлерді ұрлау, қызметтегі әрекетсіздік, қылмыс туралы хабарламау сынды баптармен айып тағылып отыр. Арада біршама уақыт өтсе де қаза болған полиция қызметкері жақындарының жүрегіндегі жара әлі жазылған жоқ. Артында қалған қос құлыны әкелерін сұрағанда сағынышын қалай басарын білмеймін дейді Нұрбектің жары. Сондықтан соттан боталарын боздатқандар қатаң жазаланса деп сұрайды. Отделін баса Шемановтың өзі өлтіріп отыр қасақана. Бұл жерде ұйымдасқан түрде өткені екі сотрудник бар. Соттан әділ шешім күтемін. Енді негізінде мен өлім жазасын ғана күтемін. Еумасы өмір бақи бас басқандағынан айрылсын. Өткен мен кеткен адам қайтып келмейді. Бұл жерде адам тағдыр шешіліп жатыр. Мен екі балам тағдыр қалай болады ертең? Айта кетейік, жантүршігер оқиға ақпан айында болды. Нұрбек Шүменов із-түссіз жоғалып, өртке оранған көлігі қала шетінен табылған еді. Ал артынша мүрдесі бейіттердің бірінен қазылып алынған болатын. Қазақстан ішкі істер министрлігі тарихында бұрын соңды болмаған бұл қанды оқиға кімге болса да оңайға соқпады. Осыдан соң қалалық ішкі істер басқармасының бастығы мен бірнеше қызметкері креслосымен қош айтысты. Мөлдір Қожахметова, Қайрат Рабаев, 7-ші арна, Қызылордадан. Камерасын не қысы, бұрасыңдасы, на ғосынды рас қалады. Камеру не трогайте. Оңтүстік Қазақстандағы туберкулезге қарсы шипажайға барған журналистерді емдеу мекемесінің күзетшілері осылай қарсы алды. Онда ем қабылдап жатқан науқастар тамақтың сапасыздығына шағым айтып, тілшілерді шақырған болатын. Олардың сөзіне қарағанда емдеу мекемесі тамаққа иістеніп кеткен ет қосады екен. Тараптардың пікірін тыңдаған әріптесім Ербол Мәндібек бұл айқайшудың соңы немен аяқталғанын баяндайды.
Это что делаешь? Вы что делаете? Скажите, разреши. Милицию. Вызывайте как раз. Туберкулезге қарсы шипажайдың қауіпсіздік қызметі түсірілім тобын қара дүрсін әрекетпен қарсы алды. Қарсылық танытқан олар таспагерлерді ауладан тысқары шығарып тастады. Ал журналистер мұндағы шағымданып жатқан науқастармен тысқары тұрып тілдесті. Олардың айтуынша емдеу мекемесіндегі сапасыз тамақ туралы айтқысы келгендерді сыртқа шығармай қойған. Мал емес, сасып кеткен, тамақ сасып кеткен, тұқым не деген сұмдық ол? Ашып кеткен, қажы тығып атса, тығып атса. Сіз бермейсіз, бізден кейін келіп айтса, қанша адам жылап жүр ғой. Тамақтың сапасыздығына шағымданушылар 30 адамның қолын жина барыз жазған. Дегенмен шипажайдағылар журналистерді азық дайындалатын жерге кіргізіп, тамақты қандай еттен жасап жатқандарын көрсетті. Мұндағы мамандардың өзі еттің сапасына көңілдері толмайтындығын мойындап отыр. Ет арық, еті бір шеттері қара-қара болып қалған. Ет науқастарға ет болмағандықтан оны соны қабылдадық. Емдеу мекемесінің жетекшілері барлығына кінәлі тасымалдаушылар деп отыр. Осыған байланысты бірнеше мәрте хат жазғандарын айтады. Ханасыл фирмасы бізге етті уақытылы алып келмеді. Кейбірде етті жаңағы кешіктіріп алып келеді. Жаңағы біз берген тапсырыс заявкаға байланысты толық алып келмейді етті. Сондай ақ жаңағы етті кейбір кезде өте арық алып келеді және әкеген көліктері санитарлық нормаларға сай емес. Осы айғай шудан кейін шипажайға жаңа сойылған қойдың етін әкелді. Ал басшылар болса, тасымалдаушыларға қарсы прокуратураға арыз жазды. Ербол Мәндібек, Ирина Абрамова, Виталий Зайнтинов, 7 арна, оңтүстік Қазақстан облысынан. Жапония Ресейді экономикалық қыспақ қамытын алды. Санкциялар Путин билігінің Украинадағы әрекет үшін салынып отыр. Сонымен ресми Токио үлкен жетілік елдер ішінде Мәскеуге қарсы шыққан соңғы мемлекет. Қазір студияға халықаралық шолушымыз Зайнұр Байжігіт келіп қосылды. Сонымен Зайнұр, Жапонияның қара тізіміне кімдер ілікті? Тізімге екі компания Черноморснефтегаз бен Федосия мұнай базасы және 40 чиновниктің есімі енгізілді. Олардың арасында экс-президент Виктор Янукович та бар. Ресми Токио Украина бұрынғы басшысының жапондық банктерде есеп шоты болса, оны жауып тастамақ. Мұнымен қоса Қырым тауарларына шектеу қойылмақшы. Сарапшылардың айтуынша, соңғы уақытта Жапон-Орыс қатынасы әжептеуір нығайып қалған еді. Сондықтан Синдзо Абе билігі Мәскеуді экономикалық қыспаққа алу үшін біраз ойланып толғанды. Қалай десек те, Ресей сыртқы істер министрлігі Токионың ақш пен Еуроодақ санкцияларына қосылуын достық байланысты жою деп бағалады. Ақш әлемді Ресейге қарсы қойып жатса, Украина Владимир Жириновский, Геннадий Зюганов және Сергей Мироновқа іздеу жариялады. Бұл туралы ақпар елдің ішкі істер министрлігінің сайтында шыққан. Шеуде Украинаның біртұтастығына қол сұқты және сепаратистерді қаржыландырды деп айыпталып отыр. Справедливая Россия партиясының лидері қозғалған қылмыстық істі Киевтің өш қайтару әрекеті деп бағалады. Ал Ресей коммунистік партиясының басшысы Геннадий Зюганов оны алғаш рет қылмыскерлер соттамақ деп мысқылдады. Жириновский мырза болса, украиналық тергеушілерден қағаз келсе Киевке барудан қорқпайтынын айтты. Ал жуырда ресейлік шекарашылардан гуманитарлық көмек сұраған 193 украиналық сарбаз елдеріне қайтты. Олар Матвеев қорған бақылау бекетіне автобуспен жеткізілген. Қалған 293 адам туған жерлеріне оралудан бас тартып, Ростов облысында қалды. Соғыстан әбден шаршаған украиналық жауынгерлер енді өз халқымызға қарсы шыққымыз келмейді деп отыр. Осы Украина үшін Мәскеумен 40 пышақ ақштың мемлекеттік департаменті өкілі Джен Псакидің географиядан білімі өте таяз боп шықты. Ол Ресей әуе күштерінің жаттығуларын арандатушылға әрекеттеп бағалап, сөз арасында жаңа географиялық жаңалға шыққан. Псаки ханым журналистермен өткен арнайы баспасөз мәслихатында әскери ойындар Украинаға жапсарлас Астрахан облысында өтіп жатыр деген. Ал негізі Ашулук полигоны Қазақстанмен шекарада орын тепкен. Ол жерден Украинаға дейін алыс шамамен 800 шақырым қашықтық. Шынымен 800 шақырымдық жерді шекаралас деп айту менің ойымша қисынсыз. Дұрыс айтасыз, Нұридина. Ал менде бүгінге әзірге осы. Рахмет, Зайнұр. Ал біз хабарымызды жалғастырамыз, ары қарай көретіндеріңіз.
Талғарлықтарды есінен талдырған тасқынның шығын көлемі белгілі болды. Қомақты қаржы қайда жұмсалмақ? Браконьерлерге ескерту. Елімізде заңсыз балық аулағандарға қарсы жаза күшейтілмек. Балық қорын қорғаушылардан енді қашып құтыла алмайсыздар. 395 мың теңге. Теледидардан 15 минут, радиодан 10 минут эфир және басылымнан шығатын мүмкіндік. Сенат сайлауының тәртібі жайлы бірер минуттан соң. Білім және ғылым министрінің бұрынғы орынбасары Саятшы Ахметовке қатысты сот процесі Астанада бүгін де жалғасты. Процеске келген техникалық бақылау мекемесінің өкілі құрылыс жұмыстарының аяқталмағанын айтқанымен, кейбір құрылыстың рұқсатсыз басталғанына өзінің жауапты емес екенін жеткізді. Объект заказчик при таких условиях может принять? Нет. Нет. То есть он считается как невыполненным или что? Нет, есть 8 объект, даже строймонтаж и все готово. Да. Если сети нет, то объект не сдается. Естеріңізге салайық, былтыр қаржы полициясы Өскеменде 700 оқушыға шақталған мектеп құрылысы кезінде 1 миллиард теңгеден астам мемлекет қаржысын жымқырған деген күдікпен қылмыстық іс қозғады. Күдікті ретінде білім және ғылым министрінің сол кездегі орынбасары Саят Шаяхметов пен серіктестіктің бас директоры Александр Пак ұсталды. Сот санкциясымен Пак уақытша оқшаулағышқа тоғытылып, Шаяхметов үй қамағына алынған болатын. Вице-министрге бюджет қаражатын жұмсап, иемденді деген айып тағылды. Қазақстанда заңсыз балық аулағандарға қарсы жазаны күшейту жоспарланып жатыр. Бұл туралы бүгін балық шаруашылығын дамыту жөніндегі семинар кеңес барысында балық шаруашылығы комитетінің төрағасы Қанат Мұсапарбеков мәлімдеді. Оның айтуынша жазаның қатаң түрлері алдағы уақытта анықталатын болады. Бір анығы, браконьерлердің дені бекіреге көз тігеді және олар өте жоғары жылдамдықпен жүретін су техникаларын қолданады екен. Өкініштісі, кейбір жағдайда браконьерлер отандық балық қорын қорғаушыларға ұстатпай кетеді. Енді осы олқылықтың орны толтырылмақ. Тез жүретін кемелер, тез жүретін жаңағы катерлардың аздығы рас. Ол бойынша қазір келесі 2016 жылды бюджетінде қаралды. 50 миллион теңгеге келесі жылдың бюджетіне қаралды. Ол тез жүретін катерлар. Мамандардың айтуынша, өзен көлдердегі балық қоры азайып жатыр. Осыған орай, Біріккен ұлттар ұйымының азық-түлік және ауыл шаруашылығы мекемесі Қазақстан үшін арнайы сараптамалық тұжырым дайындауда. Онда еліміздегі балық шаруашылығын дамытудың жүйелі жоспары әзірленбек. Жоспарланған іс-шаралардың жүзеге асырылуы нәтижесінде 2020 жылы елімізде балық аулау көлемін 10 мың тоннаға жеткізу жоспарланған. Павлодардағы нөмірі 3-ші жылу электр орталығының жұмысы қайта жанданды. Резервті қазандықтың қосылғаны туралы бүгін кәсіпорын өкілдері мәліметті. Станцияда арнай комиссия төтенше оқиғаны тергеумен айналысып жатыр. Еске салайын, Павлодардағы ірі энергетикалық станцияда үлкен апат болып, 2-ші қазандықтың басты бу шығарғышына зақым келген. Кесірінен 25 жастағы слесар күйіп қалды. Медицина қызметкерлері оның жағдайын орташа деп бағалап отыр. Төтенше оқиға салдарынан қаланы бір сәт қара түнек басты. Ақшам аудандардағы тұрғын үйлер мен кәсіпорындар жарықсыз, трамвайлар қозғалыссыз қалды. Кешке дейін көлік тығыны сейілмеді. Ал ғаламтор пайдаланушылары болса, станциядан түтін шығып жатқаны көрсетілген бейнені салып қойған. Бұл агрегат бұл шығарғышқа 40 жыл болған. Ескі, келесі жылы жөндейміз деп отырған біз. Биыл жобалық сметалық құжатын жасап та қойған едік. Айтпақшы, кәсіпорын басшылығы құрылғыларды жаңартып, инвестиция салу үшін тарифті көтеруіміз керек деген мәселені қайта көтеріп жатыр. Талғар ауданындағы табиғат апатынан келген шығын көлемі толық есептелді. Алдын ала болжам бойынша топан судың зардаптарын жоюға 1 миллиард теңгеге жуық қаржы қажет екен. Облыстық бюджеттен бөлінетін бұл ақшаға тас пен құмға толған өзен арнасы тазартылып, қираған құбырлар қайта тартылмақ. Бұдан бөлек мал мүлкінен айырылған 13 азамат өтемақы талап етіп отыр. Толығырақ тілшіміз Диас Нұрақынның репортажында. Осыдан шапта бұрын Талғарда болған табиғат апатының зардаптарын жоюға 810 миллион теңге қаражат керек. Бүгін шенеуніктер топансудан келген шығын көлемін жария етті. Бұл қаржының басым бөлігі сел шайып кеткен тас жолдар мен су құбырын қайта қалпына келтіруге жұмсалмақ. Сондай-ақ апаттан зардап шеккен қарапайым халыққа да өтемақы төлеу мәселесі қарастырылған.
Атап айтқанда атқамінерлер ағын судың астында қалған малжан мен дүние мүліктерді өтеп беруге дайын. Қазірдің өзінде 6 көлік пен 18 бас ірі қараның арам қатқан анықталған. Олардың жетеуі жергілікті шаруа Мұсахан Самсыбаевқа тиесілі екен. Асыл тұқымды ірі қара өсірумен айналысатын азамат апаттан 1,5 миллион теңге шамасында шығын шектім деп отыр. Бәрін тексеріп, көздерімен көріп, суретке басып алып кетті. Енді ол қанша береді, қанша қояды, өздері біледі. Жаңғыз мен қарабасыма келген емес, халыққа жалпылама келген шығын. Алайда мал мүлкінен айырылғандардың көбі өтемақыдан қағылуы мүмкін. Себебі атқамінерлер ірі қараның бөлігі табылмайынша ақша төленбейді дейді. Сондай ақ саяжайларын су шайып кеткен азаматтар да әлі күнге қажетті құжаттарын өткізбеген екен. Үш дачный участоктан қазір не келіп түскен кезінде совет өкіметінің кезінде жаңа бөлініп кеткен екен. Жер актісі ғана бар. Неге строениеларға заңды құжаттары болмай тұр. Біз енді олмен де жұмыс істеп жатырмыз. Тағы да айтып кететін заңды тұлғалардың екі трактор кетіп отыр. Бір прицеп дейді, екі өздерінің жаңағы служебный жылқылары кеткен екен. Жеке және заңды тұлғалардың шығынын өтеуге барлығы 37 миллион теңге қарастырылған екен. Бірақ апат салдарын жоюға қажетті 810 миллион теңгенің әзірге 3-тен 1-і ғана облыстық бюджеттен бөлінген. Оған қираған су құбырлары қалпына келтіріліп, Талғар қаласына ауыз су берілді. Ал тіршілік нәрінен қағылған тағы 10 шақты елді мекенге су келесі аптада қосылады деп жоспарланған. Диас Нұрақын, Мәди Оразалиев, 7-ші арна, Алматы облысынан. Хабарымызды жалғастырамыз. Сенат депутаттығына кандидаттарға сайлау алды насихат жүргізуге мемлекет 130 миллион теңгеден астам қаражат бөлді. Бұл туралы бүгін орталық сайлау комиссиясының төрағасы мәліметті. Биыл әрбір қатысушыға 395 мың теңгеден берілмек. Оның ішінде теледидар арқылы 15 минуттық үгіт насихат жүргізу шарасына 115 мың теңге жұмсалмақ. Ал радио арқылы 10 минут сөйлегенге бұдан 2 есе аз төлейді. Газет басылымдарында жариялау 105 мың теңге. Насихат парақшалары мен нысандарды жалға алу 25-20 мың теңгеден болмақ. Облыстар үшін көлік шығындары 70 мың теңге. Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаттығына 72 кандидат ұсынылды. Олардың барлығы өзін-өзі ұсыну құқығымен пайдаланды. Ұсынылған кандидаттардың ішінде 4 әйел бар. Еске сала кетейін, парламент сенатына депутаттарды сайлау 1 қазанда басталмақ. Стамбулда өткен Еуразия мәдениетінің халықаралық фестивалінен қазақстандық жұлдызай ансамблі ерекше сыйлықпен қайтты. Стамбул мэрі жасөспірімдердің таланты туралы айта келіп, арнайы наградалық сертификаттарын табыс етті. Қазақстаннан барған ұжым Болгария, Румыния, Испания, Латвия және Канададан келген жастармен бәсекеге түсті. Мен осы жұлдызай фондына үлкен рахмет айтқым келеді. Себебі жұлдызай біз сияқты балалардың армандары орындалуына мүмкіндік береді. Осыдан 237 жыл бұрын әлемдегі алғашқы цирк Лондонда пайда болған. Ал біздің алматылық цирктің тарихы тек 40 жылдан асып жығылады. Десе де көптің көңілінен шығып, сүйіктісіне айналып үлгерген. Қазір оның әртістері өнерсүйер қауымға арнап, алтын калейдоскоп атты жаңа бағдарлама дайындап жатыр. Бұл дайындыққа біздің тілшілер де куә болды. Әзірге көрермендер орындары шаң басқанымен бұл жерде бір аптадан соң нағыз думан басталмақ. Әртістер жаңа маусымның жаңа бағдарламасына дайындыққа кіріскен. Андрей Канахин өнеріне тамсанбайтын жан болмас. Ол 12 метрлік биіктікте ажалмен арпалысып, өлім шынын бағындырады. Мұндайды біздің елде әлі ешкім жасамапты, ал Андрей Қытайдан үйреніп келген. Қорқыныш барлығын құртады, номер сәтсіз болады. Бұл ерлік секілді нәрсе ғой, бірақ мүлде қорықпауға да болмайды. Әрбір номер сайын жанымызды шүберекке түйіп, тәуекелге бел буамыз. Мына өрімдегі қыз Марина Стародубова, ол жастығына қарамай, 9 жасында цирк қызметкері атанып, тіпті айлық алады. Ол циркке 4 жасында келіпті. Сол жылы Азия жаңғырығы халықаралық фестивалінің бас жүлдесін жеңіп алған. Потом получается все. Мен цирк күмбезіне сақтандырусыз тек белдікпен шығамын, сонда өз өнерімді көрсетемін. Досбатыровтар отбасында екі буын өкілдері тағдырын циркпен байланыстырыпты. Енді жас буын өкілдерінде өнерге баулу жоспарында бар. Бүгінде әкесі Құрманғали сахнада өнер көрсетсе, ұлы Дәулет ұжымды басқарады. Сложно сказать. Әзірге балам жоқ, бірақ Алла жазса бірнеше күннен соң дүниеге келуі тиіс. Болашақта ол да біздің жолымызды қуатын болады деп ойлаймын.
Цирхте унер көрсетуден бөлек Дәулет Оспатыров көп жылдарын білім алуға арналған. Ол осы кеңес кеңістігіндегі бірден бір доктор атағы бар цирк башысы. Жас башының жоспары циркке күрделі жөндеу жүргізу, заманауи жабдықпен қамтамасыз ету. Сондай-ақ енді алматылық цирк өз шапитасын ашып, гастрольдік сапармен еліміздің қалаларын араламақшы. Бақыт Рахметова, Наталья Кутлина, Аманжол Айтмағанбетов, 7-ші арна, Алматы. Пәтер берілмейді. Бұдан бұлай олимпиада чемпиондарын дайындап шығарған бапкерлер мемлекеттен баспана ала алмайды. Бұл туралы бүгін спорт және дене шынықтыру істері жөніндегі агенттік төрағасы Тастанбек Есентаев орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте мәлімдеді. Оның айтуынша 2015 жылдан бастап бапкерлер құрамының жалақысы 40% өседі. Бұдан бөлек әртүрлі сыйақылар тағы бар. Сондықтан үй берілмейді, деді төраға. Если подготовил тренер. Жоғарғы санаттағы спортшыларды дайындап жүрген бапкерлердің жақсы жалақы алуға мүмкіндіктері бар. Егер бапкер олимпиадалық ойындар, немесе спорттың олимпиадалық түрі бойынша жүлдегер не чемпион дайындап шығарса, онда оған 250 мың доллар беріледі, және өмір бойы материалдық жағынан қамтамасыз етіледі. Жетінші арнаның тілшілер қауымы әзірлеген жаңалықтар осындай болды. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.